بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت ياس بولغان الله اسمه билан ихтибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вакилдиге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының дини иҗтимагый программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Уттыкыш, уттыкыш, җитте җай. Әнә шулай, без гамәр итәбез. Сезмичә гамәрнең узганын. Җәйнең шиллеле көннәрендә дә бөтен дөнья татарлары конгрессы, республикабызның милләттәшләребез яшәгән төрле төбәкләрдә булуына дәвам итте. Бүген сезнең игътибарыгызга Башкортстан җөмһүриятебез Федоровка районындагы сәфәрләребездәге хиссиятләрне тәкъдим итәчәкбез. Бу төбәктә дә олуг халкыбызның уллары һәм кызлары кылаш ачып, мәхәббәт илфәт белән кунакчыл безне кабул иттеләр. Шуларның берсе Латыповлар гаиләсе. Бу гаиләдән без сезләргә халкыбызның туклану, ризыклану мәдәниятен, аның югары дәрәҗәдә булган һәм иң популяр ризыкларыннан булган вак бәлеш тәкъдим итәбез. Әле тарихның лалилиләре дәверендә мусульманнар сөйкле пәйгамбәребезгә мәхәббәт илфәт итеп йортларында, өйләрендә чәчәкләр үстерделәр. Чәчәк, димәк, ул гүзәллекнең, матурлыкның исеме. Чәчәк ул сөйкле пәйгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рухыдыр. Күрәсез, Башкортстан җөмһүрияте Федоровка районы мәркәзендә Латыповлар гаиләсе, Мәврура ханым, Рафаэль кардәшебез чәчәкләр җитештерәләр. Без аларга өйләренә ям, ашларына тәм, йөрәкләренә илһам, тәкъдир әйләсен дип дуалар кылмактабыз. Гасырлар төпкеленнән килгән хакыйкат бардыр ки, гайрат бездән, уңышлары Аллаһыдандыр. Әнә шулай, Латыповлар гаиләсе Федоровка районының мәркәзендә әнә шулай хезмәт, бары тик хезмәт белән хөрмәт һәм бөеклек казанып яшиләр. Безнең халкыбыз җир йөзенең һәм республикабызның төрле төбәкләренә бертек-бертек булып сибелеп яшәгән халык. Безнең халкыбыз кайда гына яшәсә дә, Аллаһ йорты, гыйбадәт урыннарын төзегән һәм анда башларын сәждәгә куйган халык. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Башкортстан җөмһүриятебез Федоровка район мәркәзенең мәчетенең имам хатибенең фикерен сезгә тәкъдим итәбез. Мин Федоровка мәчетенең мәхәлләсенең имам хатимы булып 5-нче ел эшләп киләм. Миңа кадәр эшләгән хәзрәт вафат булып куйды инде. Безнең мәчетебез 2008-нче елны төзелеп бетте. Документация белән бергә полностью 2009-нче елда ныклап эшли башлады. Шул вакыттан бирле менә мәчеткә йөрибез инде, хәзрәтләребез барлары йөри, яшьләр дә килгәли хәзрәк. Ну, уйлыйбыз инде алдагы көндә яшьләр күбрәк йөри башлар дип, чөнки олыларыбыз картая бара. Кайсысы авырый, кайсысы вафат булып китә, ахирәткә күчән, эшләтәсең дөнья шундый итеп төзелгән. Берәү китә, берәү килә. Шуңа күрә Алла Тәгалә насип итсә, менә шул мәсҗиткә йөрүләребезне дәвамлы кылсын. Мәчетебезгә менә 3 ел элек менә ремонт ясадык. Тышкы як безнең мәчетебез таштан төзелгән. Тыш яктан штукатур ителгән, шуңа күрә ямсыз булып штукатур кыйылып, яме үзгәрә башлагач, менә сайдинек белән обшивать иттек. Иншалла ярдәм эшләр дә булды. Менә безнең партнер дигән банкыбыз бар, аның заведующий безгә ярдәм итте акча белән. Шулай үзе безнең бабайлар да җыйналыштык. Әзмәс, шуннан организациялардан да ярдәм булгалады. Зур рәхмәт Центральный духовный пролегат Талгат Сафа улы Таҗетдинга. Зур рәхмәт, безгә ярдәм итте акча белән.
акча берислейтип, шуны башкарып чыктык. Менә әле шушы көннәрдә генә тагын ремонт ясадык. Менә ике безнең менә манарабыз икәү, шул манараларны сайдынып булып чыбайтып, мотор итеп эшләп куйдык. Иншалла ни эшләгән кешеләргә дә Алла Тагала савапларын насип итсен, үзләренә һәр кайсына исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен. Но алда планнарыбыз бар, менә мәчетнең бер ягына, тарихына мәдрәсә итеп бер здание төзергә исәп бар. Алла бирса, менә шушы вакытларда фундаментын, стенасын төзеп куйсак, тәрәзәләрен башын ябып, киләсе елга дәвам итеп бетерәбез дип уйлыйбыз. Алда планнар шул, ну көтәбез мәчеткә йөрүчеләрне күбрәк итеп йөрсеннәр дип шундый теләкләр. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген Башкортстан Республикабыз Федоровка арененың мәркәзендә Латиповлар гаиләсендә. Каршыгызда Хуҗабикә Мәврүрә Латипова. Без бүген татар халкының иң тансык, иң яратып әзерләгән һәм кулланган ризыкларының берсе вак бәлеш пешерүнең сәнгатен өйрәтергә ният иттек. Әлбәттә, һәр хәерле эш Аллаһ исеме белән башланыр. Без дә аны бисмиллаһир рахманир рахим дип башлыйк әле. Күрәсез, Мәврүрә ханым вак бәлешләрнең беренче җәймәләрен җая. Вак бәлеш әлбәттә төрле итләрдән эшләнер. Олы малларның итеннән һәм кошлар итеннән дә кушылып. Ләкин иң тәмле, иң затлы вак бәлеш ул берничә ит кушылып эшләгән булыр. Бу халык арасында таралган хакыйкатьтер. Ләкин без бүген Мәврүрә ханым ишәттән эшләнгән вак бәлешне сезгә тәкъдим итәчәк. Ишәк аны растительное мясо диләр биологияда. Әлбәттә, бу иң затлы ризыкларның берсе. Белгеч шунысында менә немец халкы бу ишәк итләренә иң зур кыйммәт биреп, иң зур баһага сатып алалар. Һәм аларның иң яраткан ризыклары әлбәттә менә шушы ишәк итләре. Безнең халкыбызда да бу затлы ризыкка зур бая һәм кыйммәт бирелгән. Күрәсез, Мәрүрә ханым, вак бәлешнең зур җәймәсен инде эшләп бетереп тә бара. Бу ризыкларны әзерләгәндә әлбәттә иң мөһиме илһам, йөрәк, дәрт. Чөнки мөхәббәт белән эшләнгән һәр ризык җанга рәхәт, тәнгә сыхат бирер. Күрәсез, Мәбүрә ханым, вак бәлешләрнең вак җәймәләрен бүлгәли. Тагы да шуны әйтәсем килә, Мәрүрә ханым буларны әзерләгәнче. Әлбәттә, мөхәббәт өлфәт белән, сөю сәгадәт белән ризыкны әзерләргә кирәк. Сер итеп кенә үзегезгә әйтәм, әгәр дә хатын-кызны ризык әзерләгәндә күңелен күрмәсәң, я ашуландырсаң, бу ризык һич кенә дә бик татлы, бик ләззәтле, бик тәмле булмас. Инде каршыгызда күрәсез, бу вак бәлешнең ингредиентларыннан берсе вак ишәкләрне тураклаганнар, анда бәрәңге, суган, борыч, тоз һәм тагы да ишәк. Бик күп төрле тәмле кешеләр салынган. Күрәсез, вак бәлешнең эченә Мәврүрә ханым аның эшлеген сала. Менә булар ничек бирәсез? Вакын әйтеп бирәбез. Авызы ачык булырга тиеш. Без шундыйны яратабыз вак бәлеш. Авызы ачык булырга тиеш ул ничек дип пар эшеннән чыксын, яхшы пишсен. Әйе. Ире эшенә әзрәк бульон саласызмы? Юк, салмыйбыз. Монда бер нинди дә бульон юк. Әйе. Менә шу әйтеп бирәбез вакын әйтеп. Бу һөнәрне кайдан өйрәндегез, Мәрүрә ханым? Әни, мин дә әни мирәтте. Әйе, яшасын әниләр. Әйе. Әни без яш вакытта, бәлкә вакытта көн саен шундый камыр ашып пешерә торган әйе. Әйе, димәк, Мәрүрә ханым, әнкәйгез бу һөнәрен сезгә өйрәткән икән, ул сезгә үзенең күкрәк сөтендә хәләл иткән. Ирләргә мөхәббәт арттырыр өчен вак бәлеш, куллама, төрле-төрле ризыклар әзерләсәң тагы да күп кандилар. Әйтегез әле, Рафаэль нинди ризыклар ярата?
қыстыбы ярата, құймақ ярата. Мына шулай бақбалышны еш пішіреміз. Демек, Рафаэль, мұнда шындай тәмлі бірлеріне ұшап ятай екені сұр, я? Шулайынды, тота талқа. Айы, енді көресіз, қардашларым, қоршығызда вақ бәлішілер енді әзір. Мәғрура ханым мұны жан үректен мұхаббат етіп әзірләді. Бұр үзіп жанларығызға рахат, тәнбірігізге сиқат насип әйләсін. Шынысы да өзігізге мәғлум болсын, вақ бәліш. Ол біздің ұлық халқымыздың ризықлану, тұқылану мәдениетінің не қадар юғары болғанын көрсетедір. Бұл мұндай ризықлар көп дәулеттерде, бәлкі көп милеттерде бүтінлі юқтыр. Лекен біздің халқымыз ғасырлар тіпкілінден нәшуші мәдениетке ершкен. Бұл халқымыздың ғырырлығы һәм мәшһүр ризықларының бірсі. Ана шының ішінде Башқұртстан республикамызда һәм ұлық ватанымыз Русияда біздің халқымыз қайдағына топланып яшаса да, жер жүзін бизәп яшаған халықлардандыр. Құрметті тамашашылар, біз Башқұртстан Жұмһүрияті Федоровка районының Батыр ауылының зиялылары білен бүгін көршебіз. Қоршабызда Ғали Зайнулла ұлы Акчурин. Хабарыңыз болсын, бұл ғайла хақында жырларда жырланған, хатта әкиетлерде сүйленген рәбиетлер бар. Ғали Зайнулла ұлы өзінің ұлын бәғір жемішін. Бүтін дүния көлеміндегі күрәшшілер ярышында чемпион дәрежесіне көтерген әтісі. Демек, ғайрат оңардан оңышлары Аллахыдан болған. Ғали Зайнулович, әйтігіз әлі, мына шушы дәрежелерге, шушылай тіріп, ұлығызны тәрбиелеу, ұлы нинди илхам, нинди қабилиет, сәләт, ұл сізнің нәсілден келген мі, е болмаса, бұл ішке бір мұхаббет, үлфет, бір қиялылық білен бұл күрешші сифатын яратудан мы? Менің өзімнен де болған рөл бәлкі, оқыған уақытта не едір күрешесім келейі менің. Бәлекі қылысырда оқыған уақытта енді соны айтып кетіре керек. Мен өзімнің ептешілерге айтсам да, олар күрешмей тұрғанлары не едір күрешсілерге мені күрешесі келейі. Шолайды уақытлар өтті бетінде, нендер уақыт та ұнатылған сымақ болды ол. Сон қызметтер етіп қайтқаннан соң, мында ауылға қайтқаннан соң, шушы күреш білен, менің бек тренировация тәсі келді енді. Сон мәктепті ішлей башлағаштан, бірге шолай оқ, башқа балаларда қатынашы балар білен бірге, мен шындай тренировка бара башладым енді. Ұлыма келген уақытыны, ұлым ғаудеге бұлай, өзі яшы бәлекей болса да, ғаудеге ұлығына еді. Дәуі уақытларда мен дәжі құрғып та үрейім әлі, мәдем ташамаса ерарай бұл күрешіне деп. Нешін дегенде, ауырлық білен бетінде, өте бетінде күрешілер, әрбір ауырлықлар бола. Ұл өзінің яшы бұйынша бәлекей болса да, ауырлығы бар бетінде аның, шоңа көретті уақытын еңілі тұрғаны районлар бойынша өткергенде, республика бойынша үйайлап үйірі башладық бетінде. Еңті уақытын еңілі тұрғаны, мен өзімше қорқа тұрғаны емінді, мәйтем тоқтамас айрары деп. Дәуі аның еңілі нешік болды районлар. Оша еналып енді арқылы өнеткен уақытыны Мияка районынан бір чемпион республика болған кішіні ұл нешектір еңді ол өзі онда балалар яшы білен болса да юниор болып енді. Сонда мені нендейдер не берді ол, әтәрісті бәйтем менді. Сон ол ғайлап қына өзінің бүйісі білен, ауырлығы білен шуайтып көтеріліп кетті енді. Әмі анда республикаларда
урыннар ала башлады. Менің үзімнің көңілім көтәріліп кетті оларға. Мына сіздің бір Татарстан телевидениесінен бұл егітінің мен оның білен бір әңгімені іштіп қалдым. Ол қыз бұлай деді. Күрешке тұтынғанда қорқып, үркіп тұтынырға керекмей. Күрешке сусап, су ішкен кібік, нығытып, инанып тұтынырға керек. Шындағына жеңілеріні қозанып бола, деп әйтті. Бұл тәрбие бит, сіз әтесінің жүрегінен. Бұл ілхам ата жүрегінен ғана көшуі мүмкін. Солай деп ойлаймын енді мен. Солай деп ойлаймын. Не үшін дегенде, мына республикаға түгел Русия бойынша онда бит сондай күшлі күрешшілер де бар бит енді Татарстаннан да бигірек те көбісін білеміз бит енді. Мен айта алмаймын, бізді олар ықтибар етіп білелердір ме, жоқтыр ма? Біз оларды білеміз бит енді. Солай деп чемпионат өтті, дүние чемпионаты. Һәм ул анда 100 килограммға хәтле күрешіп бітінде сондай көтерілу мен үшін бір затлықлы. Һәм ол мен сонысы бигрәк тә шул милли күреш буенча Россияның түгел дөньяның чемпионы булды бітінде. Ул Башкирияда, Башкортстанда ул беренче күрешче дип әйтергә кирәк. Әле бар ул андай күрешчеләр күп, дөнья чемпионлары алып инде. Ә аның күрешкән вакытына ул Башкортстанда беренче булуы мен бигрәк тә шатлыклы. Ғазизләрем, күрәсез, бу ауылның исеме җисеменә тиңдер. Батыр аулы. Ул асылында батырлар, каһарманнар аулы. Алар милләтне һәм дәүләтне сәламәтлек ярларына, иминлек ярларына алып чыгучылар. Алар хакында Батыр аулы халкында бөек ислам галиме Җәләлетдин Руми хәзрәтләре булай дигән. Караңгылык яктылыктан кошар. Ялган тугырдан кошар. Кояш ялгыз булса да, бу җиһанга нур шешәр. Эй, батырлылар, сез изелмәгез. Сез ялгыз түгелдер. Шулай булса да, Қарғалар күту білен, әбатырлар, әбіркүтлер ялғыз ұшар. Мұна сізлерге ислам ғалимлері нинди юғары бәя бергендер. Бенер Мүнер оғлы Ақшурин, хакимият башлығы, рейсі қаршығызда Ақшурин, ғали Мүнер оғлы. Бүгін күні сіз біздің батыр ауылға келген үшін бізге зор қуаныш. Бүгінгі күні өзіңіз айтуыңызша енді матур мәшет дә отырабыз. Мына шушы социаль яқларға келіп кеткенде айтасы келе енді. Ауылының бірдәмлігін һәм мына бизнесмен деп айтабыз ма, предпринимательлер деп айтып мекен енді. Ауыл тырыш болғас, ауыл бірдәм болғас, мына шундай ісләргә еңілірек, мына как ауыл хакимиятында шаған кісі боларақ, мен өзім 99 жылдан бері ішләп келем дегенде қар 20 ел енді. Шушы әлі бүгінгі күні ауылда біздің орта мәктеп та бар, мәдениет йорты да бар. Біздің ауылда көп кәне артистлар, біздің ауылда туып өскендер деп айтасы келе. Шушы Кафари Максюрин, Габдинов, Айдар, мәдени Максюринерлар бүтәш де мына біздің Батыр ауылының кісілер шуның белән дә біз горурланабыз. Әлі күні сөйләп кеткен Ғали Зайнурысның сүзләрін үстәп айтасы келе. Ол өзі сол 9 мастер спорты әзірләді бүтінді, шоларының біз өзіміз де тәрбиелену үшілері, әм біз шушуқ тәрбиені өзіміздің малайларға да беріңе тұрыстық. Шушуқ мәктепте воспитация етілдік, мәктепте шоғырләндік. Шоған социал яқларға тұған келіп әткенде енді, қазір дәулетлерінің түрлі программалары бар бүтінді. Шоғырша әткенде тігі ППМИ деп әйтәрі біз программ поддержки местных инициатив деп. Бірекеш еллар уже шул нелерді де қатнашырға тұршабыз, еңіп та шығырға тұршабыз. Мұна бүгінгі күнді біз енді мәдәлі дүртін ремонтлауға
конкурста еңіп шықтық. Мына қазір алдағы тұрған мәселеміз осы клубына тағы әзірлікті мұқтап алуға. Былтыр үш күні шошы мәсітіне бірден кісілерге тұры келді. Өлден Файзолла ауылына зор етіп рахмат, ол шошы ішіне алып барды, ауыл халқын көтерді. Бик матур мәсітіміз келіп шықты. Көп те өтмәді ол тағын Өлден Файзолла ауылының сондай нені айтып бітесі келе. Бізге янғын сөндіру машинасы, дұрыс айтқанда пожарный машина нетіп алып берді ол бізге. Анарға біз тез ғана ауыл халқы білен біргелесіп, янған сөндіре тұрған машинаға орын әзірлеп қойдық. Елі гараж түшіледіген күз күн декабр айларында. Шынан мұна яңарақ қынәлі мәктеп, забырын 80-90 метр тезген арада Шопалов Настер бәйіш ұратып қойырға тұры келді. Өзі біздің шошы күш білен енді әлі мұна құрыпына ғырымдарға деп ғашқын меті бөлеуіз бүгінгі күні. Біздің ауылда яртылаш доктор, яртылаш башқұрт халқы яшы. Бірләшіп яшейбіз біз бір қашанда бір-бірімізге қиыш көз білен, қиыш сөз білен ендешкеніміз жоқ, қиыш көз білен қарағанымыз жоқ. Шоңа көре біздің ішлерімізді келіп шығадыр деп ойлаймыз енді. Сен башқұрт, сен татар деген жоқ деп айтуға керек, потому что семьяларымыз уже шулай бірлікте яшейбіз. Қысқасы бөлісетін малдарыңыз жоқ? Бөлісетін мал жоқ. Бөліссеңіз де жылдарыңыз, мыңдарыңыз. Ләкин сіздің тілдеріңіз де бір. Шулай ғой. Бақытқа шыдап яшарға ғана қалды. Қаршығызда Батыр ауылының тағы да бір қаһарманы İlham Şakirola Akçörin. İlham Şakirovich. Mana Qaraqızali. Avul xalqı sizning haqqda ni qadar muhabbatli so'zlar aytdi. Sizning bo'ldiqligingiz haqida. Demak, yuragingizda bir muhabbat, ilfat bor. Siz ishqvar. Abit ishqvarlik, savdochilik ul suyukli payg'ambarimizning хизмәте ул аның профессиясы дибез. Менә сез пайгамбәрләр шөгыльләнгән хизмәт белән, усул белән гомер кешерәсез. Әйтегез әле, сез бу уңышларга я булмаса, бу юнәлешне ни өчен ният иттегез? Минем трудовой книжка дип әйтәбез инде, ике генә запись бар. Шушы авылга мин агроном булып кайттым. Зур хуҗалыгы, еще авылдан торган шул хужалықта главный агроном, баш агроном болып іштеуден соң, шушы мына фермер хужалығы үйіштірілген деген екінші запис. Бұл болды 90-шы жылына, шушы заманнан берілі, Аллаға шүкір, мына үшлеп етабыз. Хүнәрігіз? Агроном. Агроном. Сіз демек, егін шешесіз шулай ма? Ғұмыр бойы егін өстірдім. Қазір өстірген егіндеріні бір үйімге жесең, ол бик зор үйім болырға тиеш енді. Илхам қардаш, 37 жыл. Мен бұл жер ұсылы білен, бұл хүнәр білен шұғылданышларыны бик көп білем, көп районларда. Мына қойса біреусі айта, не қадар көбірек сүрсең, не қадар көбірек шәшсең, шол қадар убытышны дейлер. Мұнда бір дұрыстық бар ма? Убытышны деп айтсаң, бір іш білен шұғылданмасқа бола. Әккімдір терістен де кәнфет ясы, әнішәп енді егін өстіру ұбыт үшіне деп аның білен үшілемеске әтейшіміз. Біз ұбыт үшіне болғанда да үшіледік, шынки 90-шы жылларда бүтінлей бұшқа еллар бойы өстірілген егіндеріні үйе екті алған күші ек, сат берген ақша ек, шыл келеш тағын шайық та тағын шайық. Шынки еріні бұшты тұрға ярамайы, шы өстірге ярамайы. Аллаға шүкір, қазіргі күнде хақлар төзірлік. Үстірәбіз, ашлықлар яқшы, азақы 3 жылда мына стабильні келе 20 сантиметрдесі урожай зерновой біздің зонада ол яқшы. Онардан кәм болғаны жоқ, күнбағышлар 22 сантиметрден алдық. Өт үшіні түгіл, бізді ішілеген егітлер, ярта ол мына бізден зерна алалар, как жер пайына бетенде, ол алған ашлықлар білен бетенде. Мал үстірәлер, құш үстірәлер, тағын сатып алалар етмесе, қайсы бір түгі бекті мұқтаж кішілерге үстеп бұлай да берәбіз енді, шай ашы біз енді, ғымыр бұйыш ұшы жерде ешедік.
Biz ümit bilen yaşayız, biz şanış bilen yaşayız. Bizge kup mu güne kıyın bulmasa da biz bu vakitte de birleşmedik. Biz Sayuz zamanında da, partiye zamanında da nerse kadar ışanıp, nerse kadar ıntıldık, uzaktan bitindik. Kimge güne ışanmadık. Şunun turunda Anga Matnabayev bik matur bir şiir yazgan. Onun ışanış deyip etkiler. Min sizin alda okup ütem bu şiirini. Ey ışanış, ekiyat tanlarından, hıyallardan tırgan ışanış, sabı bala kebek gül saflıktan, yaktılıktan tırgan ışanış. Şul ışanış bilen aldandım da, aldadım da bu gay kişini, temli dedim erim aşıların, bigrek aşı dedim dişini, koşağında koranı ak dedim, kora dedim, korday appakını, tümgekni de büyük tav deyip yerdim, akıllı deyip yerdim ahmakını. Ükünüşlü aldanular bilen, uzgan gümür bigrek kızganış, lakin minde haman isen eli, sabı bala kibik ışanış. Sabı bala kibik ekiyetlerge, hıyallarga haman ışınam, yaraklıktan yakınlıkını izdim, jılı yazını kütem kışlardan, tümgeklerini tav itesi kile, ak itesi kile koranı, yuklarını da var itesi kile, yok itesi kilmi varlarını, enkayler de bizni bu dünyaya, şul ışanış bilen yaratkan, şul ışanış bilen aldanmasak, aldamasak idi kabattan. Özel hakkında avul halkı mängi yaşarmın kibik hizmet ite, irtege ulermin kibik ahiret işin hazırlengen, zamanşa fikirli bilgen yaşlarımızın birse deyip beyan iteler. Özel ilim, rahim itigiz. Ben biz avul bilen mığır bulalım. Çünkü bizim avulda kimlerden gün ağlıbaysan da sportsmenler, спортсменлардан башлап, ата-бабалардан, ершаларына да алсак, өзүбүздүн ауылны таланттуу ауыл деп санайм. Шуңа курурланам, жардам итерге керек ар вакыт койтуп. Күч бирдемликте деп ойлойм. Туура фикир. Күч бирдемликте. Ана шулай бир болуп, тири болуп, ири болуп, камалда һәм фикирдә бир болуп яшаулар насип эйлесин. Aziz millet, sizlerge şunisi de mağlum bulsun. Bütün Dünya Tatarları Kongresi'nin Milli Şura Reisi Vasil Şahraziyev, halkımız şatlık kuvanışlarında da jör bilen, hasretleri bulsa da mün bilen ömür kişire. Halkımızın süyüklü ulu İlham Akşurin yüreklerden yüreklerge kapka aşadır. Onun mıngı bilen tınga kola urman, şişmeler de akmay tınlıdır. Mindi bakıt kolsan kişilerinin kümülünde nur bulup, yaktı hatır, leysen bulup, şeşek bulup, mınlı jır bulup. Ayım bu yıngız ifa dol kübü kübü gülesin dollar kübü kübü gülesin kümüşün üzülesin dollar kübü kübü gülesin kümüşün üzülesin Üzerlerinin kıyısı var Bizge kilip suala Şilegin tutrup balada Külle külle yuvala Ey yıldızım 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 ruşanım Sin kırgın gülü bakşasına Kırge tırşamın Üzerlerinin kıyısı var Bizge kilip suala Şilegin tutrup balada Külle külle yuvala Ey yıldızım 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 ruşanım Sin kırgın gülü bakşasına kırge tırşamın. Su boyunda kıyak ulen kıyı balası idi. Menge unutulmasılık itip
Qarap qalası ile Üzlerinin kıyısı var Bizge kilip suvala Kilegin tutrup ala da Külle külle yuvala Yıldızım, yıldızım, yıldızım Ruşanım Sin kırgın gülü bakşasına Kırge tırşamın Üzlerinin kıyısı var Bizge kilip suvala Kilegin tutrup ala da Külle külle yuvala Yıldızım, yıldızım, yıldızım Ruşanım Sin kırgın gülü bakşasına Sınna kırırga tırşaman Sin kırgan gülü bakçasına Kırırga tırşaman Kırmatlı tamaşaçılar Bugünkü programımız indi uzağına yakınlaşma Sizlerge vatanımız balalarına Güzel ahlak Nesillerimiz faziletine Dualar kılmaktabız Ene şulay Nak meşhur Galimlerimiz buyurganca Bir bulup, tere bulup, ere bulup Ғамәлді әм фикірді бір бұлып яшейік. Бік яқында ұшырашқанға қадар.